Қазақстандағы шетелдік дипломатиялық өкілдіктердің басшылары еліміздің парламент мәжілісі мен мәслихаттарға сайлауда талқылады. Басқосуда елшілер азаматтардың оған белсенді түрде қатысуының маңыздылығын атап өтті. Олардың айтуынша, бұл сайлау мен саяси институттардың өкілеттігін нығайтады. Люди могут напрямую выбирать своих. Аралас сайлау жүйесі саяси доданы тартымды етеді. Адамдар өз кандидаттарын тікелей таңдап саясатпен айналысатындар үміткер ретінде тіркеле алады. Бұл азаматтардың сайлауға қатысуына оң әсер етеді. Сіздер білесіздер, демократия аялап қолдау мен дамытуды қажет етеді. Бұл процесс ешқашан тоқтамайды. Яғни оны жетілдіруге мүмкіндік мол. Әр елде сайлау жүйесі алуан түрлі. Ол мемлекеттің орналасуы мен қоғам жүйесіне байланысты болады. Сондықтан мына үлгі дұрыс деп кесіп айтуға келмейді. Менің ойымша, еліңіздегі сайлау өте тартысты өтеді. Білуімше, оған саясатта тәжірибесі мол түрлі сала өкілдері қатысады. Шараға қатысушылар сайлау парламенттің ықпалын арттыратынын айтып отыр. Ал үміткерлердің көптігі бәсекелестікті күшейтіп, тың ұстанымдардың пайда болуына әкеледі дейді. Біз елде қолға алынып жатқан реформаларды қолдаймыз. Бұл сайлау парламенттің ықпалын күшейтуге мүмкіндік береді. Бірақ оған заң шығарушы орган мүшелерінің жеке дербес ұстанымы болса ғана қол жеткізіледі. Сайлау қалыпты демократиялық процесс. Ол азаматтарға парламентке өзі сенім артатын өкілдерін қайта сайлауға, немесе жаңа көзқарасты буынның келуіне мүмкіндік береді. Осылайша елдің дамуына қолдау көрсетіледі. Президент Тоқаев реформа арқылы осыған қол жеткізуді көздеп отыр деп ойлаймын.